Эфирде РСН радиосунун карачай бөлүмү. Күнүңүз ашык болсун, сыйлы жамаат. Студияда журналист Коркмаз Лан Салимов жорук деп аталган берүүбүздү башлайбыз. Адеп намыс аз болгон деп милletimizde дейбиз. Эмне үчүн алай? Ана тилибизди билгенле аз болгону үчүн. Кайсы тилге көчүрүлүксе, адеп, намыс, ишленмеклик, адамлык деген сөздөрдүн маганалары толу чыгарчы. Бурунгулу айтканлай, ата-бабабызда жүргөнгө көрөдөргө өчпүз. Картлабла, нартлабла байламлы куру эги шартланы эске түшүрөбүз. Бүгүнкү төрлөдө жүргөн адетте жокну үлгүгө келтиребизми? Огай. Не да болсун тудукчук телефонуну бир эги аңлайды дерекпиз. Андан эсе танымай койганы ол болгой эт. Озараллы оюнчак. Бүгүн эги булжунганча көрүп, колуна оюнчак этип туттурган телефонубуз тамласында аны башына ай нечик жау болдукту. Бир керечик ойногонлукка жок да болмаз демейик. Бир керечик тартканыбла болуп башлайды наркоман. Бир колдон сабилен телефон наркоманлай терге башлаганбыз. Анда кылымыз атланы көргөндөн, көзлөрүн сокур эткенден башка да жүрөктөрүндө катылык орулу болады. Эм учкара оюллары бир-бирин өлтүргөн. Ол сабиле өсүп жамагатка кошулсала, атага анага жумушак түлдүлө деп тыксырыкбыз. Да бүгүнлүктө уллула кесибиз урлук сала турабыз да тамласында ол халга жетер үчүн. Сабиледе не терслик барды? Китчелигинен ана тилге да үйрөтүп, адептин намысына маганасын да аңлатып, ашка адетлерибизден да хапарлы этмейсек. Чыбыктылыгында бүгүлмөгөн казыктылыгында бүгүлмөйдү. Уллу болса айтканыбызны этмезле, акылдан калганга көз тиеди, акылга көз тиймейди деген сөз бар. Нек тиймейди? Хар ким кесини акылын жаратканы үчүн. Сабиледе уллу болсала кеслерин акылларын сайлай башлайла. Ата-ананы разы этмеген бала артта кеси да куаннык түлдү баласынан, Аллах сакласын. Бүгүнлүктө баласынан куанмаган ата-ана да кесини жашоо жолун бир текшерсин, не була кыйнаган болур эм ата-ананан деп. Хар не да көзүүдү. Таймаздан айта арткан да болурбуз, алай болсо да суу тама-тама көл болур дейли. Келгиз ана тилибизге бир сагаяйык. Тил кетсе миллет кетет. Кайры кетерикти демегиз, кайсы миллеттин тилин алсаң, ол миллеттен болдуң. Динин адетиңде. Десем да кесиңи миллетиңи тас этериксе башкага ва кошулалык түлсе, калдың жолда, жарты жолда. Тилди тарихибизден, адетлерибизден да хапар айткан. Корккан коркууңа түбегинде келли, кесибиздин республиканын ичинде куру карачайла жашаган эллерде ана тилдерин билген сабиле бек аздылы. Ол калайга барган затты. Кеслерини ана тилдерин билгенлер үчүн бүсүрө өткөн заманла келдиле. Уллула кеслери ва Бет-бетке караса бет жерге карайт дегенле, бул телефон ушакта ол жорук сакланмаганы үчүн ушагуусуз сүйлөшүп коебуз. Кесибиздин миллетине үстүнөн айткан сагатыбызда көпчүлүккө айта эсек, жамагатка аваз бере эсек, келегиз ички сөзүбүздү ана тилде айтайык. Жармалап, сагаллап түл таза ана тилибизди. Башка миллетлерде жокту ол адет. Бирин орусча, бирин кесинин тилинде айткан. Бизни сүйлөшкөнүбүздө ва айтымны жартысы орус болгону үчүн башкалада аңларыкла нени үстүнөн айтканыбызды. Ол биринчиси, экинчиси адеп намысыны үстүнөн сүйлөшкөн саатта эң биринчи калай тил менен сүйлөшөбүз, кайсы сөзлөрүн кайрыландырабыз, аңга эс бөлүргө керекпиз. Баш ийе, үй бийчи, сөзлөрүн ушак уулу болгонларынан тышында да калай терең маганалары барды, калай сый берилди ол адамларга ол сөзлөрүн үсүбла. Пусагаттагы лава калай айталла аузларын толтуруп тап уллулады. Аны жашчыгы үйдө келип болду, муну кысчыгы тышына чыкты дерге тыйынчылыт. Аны жашчыгы муну кысчыгына ачык болганды, алай демеклик жүрөгүндө сезим тууганды. Жашым, кызым деп сөйлөшкөн айыпты, кесник болгонун көргүзүп. Жаш кыз, саби, абадан, абадан жаш китче кыз, ортанчы, атларын да айтмаганлай таныталырчады, аңлатырчады. Көрген көргенин этет, көчкен арбасын жегет. Чыпчык уяда нени көрсө аны этет учканда, үйдө уллула кайсы сөзлөрүн кайрыландырсала, сабиле да аны эниклерикле. Ушагуусуз сөз жүрүтмейик. Ол баары да намысыны шартларылла. Биягы тилге кайттыкмы? Ана тилди миллет калан туторугу тамалы. Үчүнчүсү, миллет тилинде Аллаху Тагала бергенин эскере, иманны жолун сайласак апчымазбыз. Иман деген сагатта куру тыш карамы була, кийими була таантканны айтмайма. Иннетини тазалыгы була. Ол койесең, аны кийиминен, аны сакалынан не барды, уллу китче ата ана айырмы эсе, кайын кач деп аңлама эсе, адамны кыйна эсе деп таракканланы кайсы бирибизде эшиткенлей турабыз. Адамлык деген иманны амалсыз шартыды.
Керті иманы болған адамны адамлығы болмай мадары жоқты. Адамлық болса, ұлыны кетжені, ананы атаны, қайынны кімні да сыйлай білікті. Аллай хава болған үйдегіде өскен қыз болсын, жаш болсын, тышында да, кесі үйдегілі болса да, аны еніклерікті. Жаша түрленгенді, бек түрленгенді. Устазланы, соқталаны оқытырға, врачланы, ауырғаланы бағарға замалары болмағанша, қағыт чоттан, көз баулық роликлерден дейік. Аталаны аналанды замалары болмай қалғанды сәбелен үретірге. Аталабла тенглікті аналада ішлейлі. Кімі сомды қалас етед, кімі оқып алған білімі бұла ішлерге сүйет. Пұсағаттауа аллай бір жүклейлі ішлегеніні кесігіз білесіз. Алай болса да барында үйдегі үшіне тейесек, сөзсіз да әмзәрлі әммағаналы сәбейіні түзуін өстіру болырға тыйыншылыды. Халисін әру өткен бұлабірге, ішлерге үретірге керек біз. Маңлай тератып ішлер қисап аз болғанды, бүтін да шақардағылаға, еріккеннен тап әсіріктен да ачқа бұла ойналған жерлеге баралла, керексіз ат ішелі. Өзгеш етмей, сіңірле жоқ болып қалырла, хайырландырылмағаннан. Алайсыз да қарусыз болып баралла. Тамам жеткен жашланы кеміні белі ауруйды. Омрауы, чымылтыры, жашан алауа, пычаққа түшмей құтыл алмайла. Ишлеме келліктен. Ишлеген тішлеген дайетіп жашаған, таза хантланы ашап жашаған аталарыбызны, аналарыбызны берекетлерін Аллах берсін. Ишлерге илікті ашарға тапма дегелі болмаз үчін, хар не түрлі ишлінді әтерге керекті. Министр құллықла хар біріне да жетіп барлық түлді. Ачқаға рысқыға мұллығыбызны атып, ән бағалы затларыбызны да ұнытмайық. Шайтан дүниямал кесін сүйдірген да, сүрдірген да етеді. Еткен рысқыбызны да түз жоя білмейбіз сора, зыраф етмей. Пұсағатта мүлетіміз жұқылап тұрғаншады, түкірлір керекілісі жоғы се. Сынау түшсе біріге үченді, тобаға қайт үченді мүлетіміз. Қиын ауруланда сынадық, жер тебіренгенінде көрдік, қазауатында көребіз. Өртені кең жайылғаннан Аллах сақласын, түшінір заман жеткенді. Астылле жерде ашқы адамла, жашауны жашау өтелі ала, керек күн жетіп билек бола ала, атаны ананы орнын толтыра. Адамла, адамлықты башына сыпны, адамла, адамлықты башына басыны, адамлықты башы қарбайлықты, адамлықты бағасы жашауны. Мұдақ күніңде күн таяқ болу, қуанш күніңде жырмақан болу, киририю мен сүйімнен толу, сені күшіне қуат күш қошу. Адамла, адамлықты башына сыпны, адамла, адамлықты башына басыны, адамлықты башы қарбайлықны, адамлықты бағасы жашауны. Кесіне тарта бір сейір күч бұла, жараны баға харю сөз бұла, берір жылығын инжілген жанна, ол таптырыр күл ал жаданна. Адамла, адамлықты башына сыпны, адамла, адамлықты башына басыны, адамлықты башы қарбайлықты, адамлықты бағасы жашауны. Сөзге аллай адамла,
Periller işte can ayamazlar. Bolsun elimde neydi ne baylık. Sen yemin edac etme jarlılık. Adamlar, adamlıktı başına sıklı. Adamlar, adamlıktı başına basılı. Adamlıktı başı karbaylıklı. Adamlıktı bağası yaşalı. Astülle cerdi aşkı adamla, yaşağı siz kötteyik talaga. Sidereyik biz sağlık teceyik, Allah canlanı ayay dileyik. Adamla, adamlıktı başına sıklı. Adamla, adamlıktı başına basını. Adamlıktı başı karbaylıklı. Adamlıktı bağası yaşalı. Başına sıklı adamlar, adamlıktı başına sıklı. Adamlıktı başı karbaylıklı. Adamlıktı bağası yaşalı. Adamlıktı başı karbaylıklı. Adamlıktı bağası yaşalı. Алелена Умар атлы Карачай Черкес Крал Университет Карачай Малкар тіліне уясыды. Сыңар анда оқып усталық алып чығалла Карачай Малкар тілге үретірчі. Алы есеуі, жуаплылық та аңна көрі ұллы болырға керекті. Қалай білім бергелеріне көрі, қалай оқуаларына көрі болылықты тіліне аннан ары жазуы. Бүгінлікте барығызда білесіз тіліне қалай қалға келіп тұрғанын. Анда барыбызында барды терсілігі біз. Бізге ана тіліңі білме оқыма деп кіші айтмайды. Университетте ұстазланы қазылырағаннан дұшында да көп іш етіледі милет тілден сақларға айнытырға жораланған. Бүтеулей бары жазған сынау үш, татал диктант, аланы береді. Бұйыл екінші кере бардырдыла аны. Бұлтырдан есе талай кереге көп адам қошылғаны қуандырады. Алы еті ана тілін білмегенге айып еті, білгенге дәбі сүре еті барсақ, бір сағайып қалырла, жоқ сұрағалла, терсей келеді. Сынау ішіні жазарға орын айырып, амал құрағалланда, халатсыз жазғалланда чақырып, университетті бүсіреу қағытылабыла, бүсіреу сөзілебіла жоқладыла. Алауа иі кесек болдыла, жүзден артық. Мінген артық адам жазғанын еске алсақ, сынау ішіні, оннан бірі тыйыншылы болғаны аңлашынады бүсіреуге. Ол кесіні тілін білуге көп түлді, қайта бегазды. Алая, бүйіні болыма көрі, әмда бұлтырбла тенгештіргенге көрі, аз түлді. Әнді жыл аннан көп адам қошылырына, әсеплері аннан да мейік көргізімле болуына ұшанабыз. Алла қайтса. Altyazı M.K.
adamlara gavarla eşlere kişiliklerin tutama kelimde. Horayda, adamların avarlı eşleri, kişiliklerin tutama kelimde. Sandarımızda kan seni kanında, yürek cebiz ne algan bu senden, yüreğimiz de jür seni cırında, daim kutlayma bir gece dekünde. Horayda, yüreği biz de jür seni cırında, daim kutlayma min keçe dekünde. Сыйлы жамағат, мұны бұла біз бүйінгі бері өбізіні бошайбыз, әнді бізге тамла бияғы замандатыңларға болуғысыз. Әсем болуғыз.